Үйіңізге игілік, күн яқшы болсын республика. Табиат дүниясы деп аталынған түрлі түсілік кітап дүния көрді. Түзуші белгілі шайырым журналист Асан Найманов. Кітапқа түгірік табиатымызда яшайтаған айуанлардың, януарлардың, құслардың, балықлардың, тереклердің, өсімліклердің, шешекейлердің ақында қызықлы білдірулер кіргізілген. Арқайсы ярасық түсілі дұрбатлармен көрсетілген. Олардың яшаулары ақында кітаптың бетлерінен балалардан алып ясы иконлерге дейін көп сейірлі әлемет затларды білмей болақ. Кітаптағы білдірулердің көбісі Ноғай шауыршы сөзліктен Маметеке әдебиет суретлеу журналының Ноғай дауысы газетасының бетлерінен қолданылғанлар. Сөзсізде бұл кітап тек табиатты сүйушілерге туыл, балалар бауларының тербиянушыларына, ортақ білімлендіру мектеплердің оқытушыларына, оқушыларына, ата-аналарға, сәбилерге Ноғай тілімізді үйретуге пайдасына келейік. Тілсіз халық янсыз халық дейді. Оқу білім азығы, тіл милеттің байлығы. Бұл күнде өкінішке еспегі керек болады көп ерде де тілді білмейтінін ақында. Өкінішке елден елге Ноғай тіліміздің асыл байлығын өйтіп барамыз. Ене сөз атлар бөтенді, мен жүрегімде икон ызалануларды тудырады көп ноғайлардың жүректерінің өнінде болып. Неге десе, біз ноғайлар көп өмірлік тарихы болған евразиялық халықпыз. Ең бізім тіліміз, әдет жолымыз, мәдениетіміз, әдебиетіміз, инсаниятымыз өмірлердің тереңінен алып келеді. Бұл күнде біз тілімізді өйтсек, бізден соң өсе отырған арқаларды халқымызды өйтпа болар деген икон қорқынышын еді. Сомырат сөз атларды еске ала келіп, мен міне 2 жылдың бойында кәріліп, сөз табиат дүниесі деген кітапты әзірледім. Ол энциклопедиялық сөзділік. Орыс тілде мир природы деп аталады. Онда балықлардың, януарлардың, құслардың, айуанлардың, ем тереклердің, өсімліклердің, басқалай түрлі шешекейлердің атлары Ноғай ем орыс тілдерінде көшірілімде берілген. Сосы кітапты мен әзірлектен алдым, өз алдымға икон борыш салдым. Сосы кітапты қайдай аудиторияға қаратпаға, қайдай яшаушыларға қаратпаға қабатына. Сөйткен заманда табиат дүниесіден кітап балалар бауынан алып, тек мектептің 11-ші класының оқушыларына қаратылған туыл, ясикон адамдарға да, орта ясында адамдарға да, не десе, көплер мұны маға тел ашып, сорайдылар, ана сөз қайтып олақты, на сөз қайтып олақты Ноғай тілінде. Сөйткен заманда мұны үстел кітабынды, бұл ма керек әрбір Ноғайдың үйінде сосы кітап деп ойланамын. Тек өкінішке озатты көплер аңламай да бар, бұл күнде селкілік пенде қарайтандары да бар бар. Өзіңіз аңлай, соңғы замандарда интернеттің кең жолды алып баруымен яшауды, баспа малларына, кітапларға, газеттерге, журналдарға ету етілмейді. Кенем өзінде де біз заманның күшіне берілмей, бойсынмай, алдыда құлығымызден де бардырақпыз, бардырғамыз. Сосы кітап бірінші қарлығаш деп санаймын, неге десе сөз кітаптың әлді екінші кесегін мен бардырамын. Ала бұйыртса, биылдың ызына табатын мен екінші кесегін шығарма мұрат етемін. Ауыл екінші кесегінде 464 бет болмаға керек деп мұрат салғанмын алдымға. Сосы кітапта тек 150 бет. Кітаптың іші түрлі кел бақыланған, Ноғай өрнектеріме ярасықланған, оны менің ян қосағым Радмил етті. Сосы кітапта тек айуанлардың, януарлардың, құслардың атлары болып қалмай, онда айтулар да, тақпақлар да бар, халық ырымлары да бар. Сондай болып балаларға кішкей сөзлік аңлатпада келтірілген. Алла бұйыртса, сосы кітапты міне сосы күндерде қарап тұрамыз, келгенлей ол кетейік Ноғайлар тіпақлағысы яшайтан бәр дәрекенлардың юртларына. От яғасына бет беріп, ру тамғасын, әйел әдетлерін, иманын, дынын, тілін біліп өскен әулет, үрегі толы, егерлі, тербиялы болып өседі. Оны тура елдан тайдыру, едап еріқтан айыру қиын, тамыры берк, ивермейді. Бұ затлар мүлетті яшатады. Өзін өзі игі тияныған халқлардан түзілінген өкіметті күшлі, берекетлі, едаплы, ем өмірлі. Дагестан Республикадың Ноғай районының Ноғай ел балабауында білім төр орында. Қараймыз, Эмир Утивалиевтің кішкей ама манесі икон телеберу. Тіл халықтың көңілі, тіл мүлеттің байлығы. Ол тек айқасудың амалы болып қалмай, халық ауызлама яратушылығы да болады. Ем өз тамырларыман тереңге кетеді. Соға көрі этностың өлену тарихы, яшарлық юрты, яшағы қарасы ақында білмеге болады. Біздің бүгінгі берімізді Қара Ноғайдың балалар бауларында Ноғай тілді үйретуге бағысланған. Мысалыға Ноғай елі бауын алайық. Дересті жүргізеді Джамиля Аманбаева.
делестің сюжеті Нарис қаласындан келген Айсылу құшағының төгірінде ұзаяқ. Мен ойлаймын, бу орыс тілімен сөйлеген балалар, олар современный технологиялық заман, әлгі заманда телевизор, телефон қарауынан үйренгендірді. Негедесе ата-анасы оларды өз тілін қойдырып тұрып, орысша үйретпесті ойлаймын. Әлгі балалар современный технологияның аяны күшлі басадылар.
Соларды біз дұрыс жолға ана тілін үйретер үшін, ана тілін беркітер үшін, оларды біз ана тіліні жол ашып, ана тілін аналарымен бір тар байланыста ішлеп аламыз. Аналармен, аналарға балалар бауында үйренген жатуларды ана тілінде береміз, үйді қайтараласында құсларымен таныстырамыз ана тілінде. Ана тілінде ойынлар ойнатылады. Айванлармен танысы, айванларық не зат бере таған, айванларық қайтып көмек ете таған, соларды да ана тілінде біз оларға аңлатып, кішкей музейге қонаққа барып көрсетеміз. Құслар ақыны ятлау кім біледі? Кем Хатижа? Біз оларға ноғай милетін таныстырамыз. Ноғайша ятлауларды, ноғайша ойынларды. Міне, кел балам, балаларым, келіңіз, ойын ойнайық. Олар аңламаған заманда орысша сөзден ноғайшаға уже көшіреміз. Ноғайшаға көшіріп, оларға мәнесін жеткіреміз. Ендігі біз сізімен ұстарымен ойнағымыз келеді. Келіңіз, айсылысын, біз ұстарымен ойнатып көрсетейік. Келіңіз. Мен сізге қысылай таң ұстарды айтқанда сіз отырасыз. Көшпелі ұстарды айтқанда сіз ұшасыз. Қара торғай. Қара торғай. Сауысқан. Қара шауке. Көке. Көке. Бос торғай. Маңғауыз, тоқылдақ, аққу, аққу, шабақшы. Әперім, балалар, әперім, құсылардың ақында да сізді кешкіріңіз, бек әру. Енді бір маға айтыңыз, шөлді, қайдай айбанлар яшайдылар? Құй айбанлар! Шөлді қайдай айбанлар яшайдылар? Сыйыр, ат, бұзау, ешек, қой, әпер. Олар, үй айбанлар ма, қыр айбанлар ма? Үй айбанлар. Үй айбанлар олар. Үй айбанлар. Үй айбанлар, үй айбанлар. Сыйыр бізге не береді? Сыйыр бізге сүт береді. Сыйыр бізге сүт береді. Сүттен біз не зат етінде дәріп? Шөлді тағы да бір айван яшайды. Қой айваны. Қой бізге не береді? Қой бізге береді. Қой бізге юн береді. Юн береді. Қой бізге ет береді. Әперім, қой бізге ет береді. Қой бізге юн береді. Мені қараңыз. Юн бізге қайдай? Қайдай?
Юн, хайде, сад пошли. Юмша. Юмса. Юмса. Юн, юнгы. Тағы да кімсап кетеді. Сад қара. Юмса. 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 Юнын түсі қайде? А. А. Кен мұнда қайде? Сад қара. Қайде юн? Аталарымызға көрсеткен асы ойын, ат шабыш ойын, мені әлгі яслары да сол ойынларды мені келе атырған балаларға көрсетіп, сол ойынлардан ана сүйім, сол ойынлардан өзлерін сүйімін, өзлерін культурасын көрсетсе кіндері. Дерсілерді, сабақларда біз өрніклер сүретлерін де ясап көрсеттеміз. Өрніклер кегізінің үстінде отырып, өрніклерді не затқа құсайды деп айтамыз. Балалар бізді басып, орысша айт, аңламаған заманда айтамыз, орысша айтып қараңыз, не затқа құсайды бұл сүретлер. Басылайдылар олар. Шешекей цветочка құсайдылар. Цветочек бізден оғаша не заттып айтамыз? Шешекей. Бұл өрнік бізді құсайды. Наклюф птицей деп айтады. Құс бұрын деп айтамыз. Өрніклермен ойнап көрсетеміз. Өрніклерді көрсетеміз оларға. Словар ісін жүретеміз. Әрбір әйелді, әр бала орысша айтқан заманда словар ісін жүретіп, оғаша айтса кіндер. Әрбір ата ана. Балалар, біз енді егір бұлытқа отырып, балалар бауына қайтамыз. Келіңіз балалар бауына барайық. Ұсаңыз, егір бұлытқа отырамыз, балалар бауына дүбірін әйреніп қайтамыз. Аферамыз. Ендігі балалар, біз Айседі, біз Айсе қызды, біз Айседі немен таныстырдық? Өрнекле. Өрнеклермен. Құслар. Құслармен таныстырдық? Өрнекле. Ай? Сейіз. Айван бар. Айван. Құшқар бейміз. Айван бар. Айван бармен таныстырдық. Ендігі біз Айсе қызы Алсия Қанарис қаласына кеткенде, шөр есінде дайым сақлансынды, біз оға өрнеклер суретін сапатлаймыз. Сыпырағы отырамыз, ем өрнеклер суретін ясап, Айсеге сапатлаймыз. Балалар Айсылуға ноғай кегіз өрнеклерінен сабға бермеге ой еткенлер. Әр өрнектің өз аты ем қызықлы тарихы бар. Әбелді өрнеклер арқалы ноғайда өз ұруы ақында тарихын арқадан арқаға еткеріп барғанлар. Өрнекке көре, оның иелері қайсы елттан екендерін білмеге болады.
беруімізді, ноғай тілді сөйліп үйренеміз деген рубрика бардырады. Балы елдасылар, мен сізбен аманласамын, келе атырған юма тек игі хабарларға толсын. Аманшылықпен қалыңыз.